Қайырлы кеш НТР каналында яңалықлар программасы студияда Гүлия Ниғматуллина бүгінгі шығарылышының түп темалары. Оңайлы, тиз һәм ширатсыз. Біз бірінші нашул анкет тұтарамыз. Бүгін Үзәк мәшет территориясында көшмә бригада эшләде. Шананы жәйден, орбаны қыштан әзірле. Түбән Камада жылылық тұрбаларын гидравлик сынау бара. Білгіш кеңеші. Социаль ярдәм мәсьәләләре бойынша гражданнарны қабыл итү атналығы узачақ. Ғұрыф ғадәтләрне қадірләп соқтыйлар. Түбән Камада крешін мәдениеті фестивалі узды. Қызметке һәм оборонаға әзір. Чайка лагерында ел өтүші балалар физик әзірлік нормативларын тапшырды. Түбән Камада диспансеризация өту үшін уақытлыша пункт ашыла. Көшмә бригада Үзәк мәшет территориясында эшли. Мондай профилактик шараны шәһәрдәшләр кулай күрсә, һәр жымға үткәрергә планлаштыралар. Әйтергә кирәк, хәзер медицина тикшерүен 3 урында узырға мөмкин. Беренче һәм икенче поликлиникаларда һәм клиника диагностик үзәгендә. Бер сәгать ішінде сізге кереклі білгішлеріні юріп шығарға болады табиплар. Мәшет ішік одында келгеш, біз бірінші нашул анкет тұтарамыз. Соли Хазрат Ибрахимов диспансеризацияге біріншілерден болып келген башта анкетті тұтарасы, онлары юламалар бойынша білгішлеріні юріп шығарға керек. Ауырлық, бой қон босымы текшірілі, анализлар топшырылы, ЭКГ һәм флюорография узуда қоралған. Бір 20 минуттан да артмады. Тиз орада әммәлек шундай сифатлы матур итеп шулай хезмәт күрсәттеләр безнең табиблар, Аллаһның рәхмәтләре ясын. Халык монда еш йөри, кемдә садака сала, кемгәдер дога кирәк. Менә шу фрасатын кулланып, бүген җомга көнне бәрәкәтле көнне шундый әйбәт. Без монда менә шундый чараны оештырдык, Аллаһка шөкер. Бүген Үзәк мәчете территориясендә күчмә бригада эшләде, биредә һәркем сәламәтлекләрен тикшертә алды. Юлдар Зыядинов белән Рита Тарасова да әлеге мөмкинлектән бик теле файдаландылар. Бүген оларның никах туйлары. Хәзрәт безне диспансеризация үткәрергә чакырды. Безгә бик риза булды. Бик зур рәхмәт. Да үтүләр бик ансат булды. Тиз генә үтеп киттек. Бердек. Болса да әле разыграк булыр иде. Менә бала белән урамга чыккан идек. Күрдек, мәчет янында диспансеризация үтәләр икән. Шуның өчен монда килдек тә. Диспансеризацияның мақсаты түрлі яман хроник ауруларны башланғыш стадияда ашықлау һәм үз вақытында дәвалау болып тұра ди табиплар. Бездә выездной группа эшли. 10 кеше поликлиникада алып килдек. Сез күрәсез, флюорография, маммография, электрокардиограмма төшерергә була. Бөтен анализлар алдырып, бөтенесен ярты сәгать эчендә уздырып була. Шуңа күрә кадерле түбән камалылар, безгә килегез. Хәзер диспансеризация узарга бик жайлы, бик уңайлы. Файдасы шунда, кешенең әгәр дә инде әле ширнең беренче этабы, икенче этабы гына булганда, алар инде ягынасын стационарга барып, шифаханәгә барып инде тиешле дәва алып, үзләрен тормышларын дәвам итәргә бер сәбәп була. Менә былтыргы гына анализаны карасак, күпме онкология беренче, икенче стадия табылды, ә ул 3-нче, 4-нче стадия булса, анда әлбәттә соң инде. Шуңа күрә инде безнең максатыбыз хәзер микрорайоннарда, иҗтимагый үзәкләрдә, әйтик, сәүдә үзәкләрендә менә шундый пунктларны оештыру. Көн дәвамында биредә 137 кеше сәламәтлеген тикшертте, кемнәр мондый мөмкинлек турында ишетми калган яки өлгермәгән киләсе җомга көне Үзәк мәчеткә килегез. Биредә күчмә бригада эшләячәк. Үзегез белән паспорт алырга онытмагыз. Альбина Вәлиева, Илья Челнаков, НТР яңалыклары. Түбән Камада жылылық тұрбаларын гидравлик сынау тулы қуәтте бара. Хәзер йортларының 60% тикшеру узған. Жылылық сезонына әзірлік ішләрі графиктан біраз олданырақ та бара, дей білгішлер. Әзірлік паспортын алу срогы 1 сентябрға қадар. Шул вақытқа 1113 тұрақ бинаны тикшеруге керек. Шәхси жылылық пунктлары үзләрендә орнашқан йортларда ішләр инде тәмамланған. Түбән Камада социаль ярдәм мәсьәләләре буенча гражданнарны кабул итү атналыгы узачақ. 15 июльдә Бердәм Россия партиясының җирле бүлекчәсе башкарма сәркәтибе Лариса Михайлова, 16-сында махсус хәрби операция ветераннары берлеге рәисе Дмитрий Першин һәм социаль яклау идарәсе җитәкчесе Светлана Власенко консультация үткәрәчәк. 17 июльдә Түбән Камалар борчыган сораулары белән халыкны эш белән тәэмин итү үзәгенә килә ала. Студентлар урамындагы офиста исә клиентлар хезмәтенең әйдә баручы белгеч эксперты кабул итәчәк.
Силер яңалықларығыз, ұртақлашыр хабарларығыз болса, шалтыратығыз, язығыз келігіз. Біздің WhatsApp номері 8917-9076-077. Жырладылар, бейділер, ұсталық дәрісілерінде қотнаштылар. Ғойле парқында Крешін мәдениеті фестивалі ғүрлеп ұзды. Бір сәхнеде 12 ансамбль шығыш ясады. Бұлар Түбен Камыш шәһәре һәм районы ижад коллективларығына түгіл, күрші тире йоқлардан келуші қонақларда. Бейрәмнің иң көңілді мезгілләрін біргеләп қарайық. Милли киімнәрі үзләрінде томашашылары яннарында үзләріне ұлы яштегілер деп әйтіп табылмай. Көңілге өтіп кірілік етіп жырлылар, бейтәлер, яшлік иларына олып қайтқандай болалар. Икінші тапқыр ұздырыла тұрған Крешін мәдениеті фестивалі әне шулай жыр мың білен үріліп бара. Икінші Крешін фестивалі. Есть такой народ Крешіні. Бірінші фестиваль біздің гран қысаларында өтті. Әйінші икінші фестивалі біз өзі біздің күші біз білен ясадық. Бір сәхнеде 12 Крешін холық фольклор ансамбле шығыш ясы. Бұлар жерлі коллективларғына түгіл, көрші тире йоқлардан келуші қонақларда бар. Ауылым өткенлерің нәкеле білесілерім. Ауылым өткенлерің нәкеле білесілерім. Келейім ансамбле Әлмет районынан келген Крешін холқының мәдени миросын соқлаушы коллективқа 48 йыл. Оның артистларын Татарстан һәм Россия дәгіне түгіл, Европа илерінде де білелер, йораталар, хүрмәт итәләр. Шулай дұлыс тату рәхәтләніп, холыққа өзі біздің қынәрлеріпізіні, өзі біздің жырларыпізіні, өзі біздің әбей бабайлардан қалған жылаларыпізіні көрсетәбіз. Аллаға шүкір. Крешін мәдениеті фестиваліне бік тілеп келдік. Бізде құйып, яңғыр яуа. Алла бұғаны шыққаш әлі ойладық, әлі бұрылып қайтық мекен. Барасы да келе. Шылай тіп келдік, Аллаға шүкір. Бік мотор баштанып кетті, халықта жиылған, бік шуатбыз. Біздің традицияларыбыз, жырларыбыз юғалмай. Тағы да шындай елаларыбыз болып тұрсын, концертларыбыз қойылып тұрсын, халық келіп тұрсын. Біздің кәйіфлер бек әйбет, бүгін зұр байрам сүйінішіп келдік, бұна мұнда жырларға деп. Фестивалінің түп мақсаты Түбен Камыларыны Крешін холқының мәдениеті, ғырыф-ғадеті, күн көріші білен йоқынан таныштыру. Қонақлар үшін фотозоны, көргезмелер, мастер-класслар ұйыштырыла. Бейрімге келушілер үшін түрлі ұсталық дәрісілер ұйыштырыла. Мисал үшін біріде мамықтан қоз бәпкелері ясылар. Крешін сынамышлары бойынша әлігі құшылар ғойлеге бәхет һәм бойлық олып келем. Шулай бит? Шулай. Бұл Крешін символикасы оқ қоз. Неде ғайледе, шул қозлар үстірген ғайледе, приданицы бой келін түшіні болған шулай. Нетіп, ней ұл келіннен приданные міндерлер, түшіклер, шушы қоз мамықларынан ясалғанлар шуңа көре, ұл бай приданный саналған. Крешін мәдениет фестивалінде қотнашушы коллективларына Петрау жейнында да көрі болашақ бәйрем 13 июльде Мамадышта ұзашақ. Анда Түбен Камның 7 ансамбль шақырыла. Біздің шәһәр һәм район тарихында бұл бірінші тапқыр. Альбина Уәлиева, Илья Челнаков, НТР яңалықлары. Чайка лагерінде ял өтушілер физик әзірлік нормативларын тапшырдылар. Хызметке һәм оборонаға әзір сынаулары 5 этапта ұза. Бұлар 30 метрға йүгіру, кросс, ирақлыққа секіру. Әлгі шарада 72 бала қатнаша. Хәр отрядта 7 яштан 15 яшке қадәрге 3 малай һәм қыз. Түбен Камыда мұндай спорт шаралары дойым ұйыштырыла, нормативларыны өтегеннәр ГТО белгілері алашақ. Оларны көз күні физик культур оқытушылары тапшырашақ. Әгер сізге яңалық ұшаса, ейсе көрмей қалсағыз, біздің тапшыру кешкі 11-де, һәм ертеңгі сағат 6-да қабатлап көрсетілі, шығарылышылар ВКонтакте шілтеріндегі Татарлайф аккаунтында да орнаштырылып бара. Бүгінгі әмнәшулар, еларыңыз хайырлы өтсін.